Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, назарларыңызда бірінші Қарағанды телеарнасы жаңалықтарының мерекелік шығарылымы. Студияда Арман Кенжебек, бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Аймақ басшысы облысымыздың нәзік жандыларын мерекелермен құттықтады. Қарағанды қаласының әкімі әйел аналарға құрмет көрсетті. Қазіргі заман әйелінің бейнесі қандай болуы керек? Әр салада қызмет ететін әйелдер туралы бүгінгі топтамада. Қай жерде мейлі, қай елде, әлемнің мәні әйелде. Адамзат баласының басым бөлігін құрайтын әйел қауымының өмірде алар орны ерекше. Елімізде ерлермен қатар еңбек етіп, мемлекет дамуына үлес қосып жүрген азаматшалар аз емес. Отбасы мен отанға бірдей қызмет етіп жүрген сондай нәзік жандыларға облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков мереке қарсаңында құрмет көрсетті. Аймақ басшысының салтанатты қабылдауына шақырту алған 40 шақты нәзік жандының әр қайсысы бұл күнді асыға күткені анық. Себебі мұндай құрметке екінің бірі ие бола бермейді. Ұстаз, дәрігер, кенші, кәсіпкер, тіпті мектеп оқушысы мен зейнеткер де бір жерде бас қосқан кездесудің алғы сөзін облыс әкімі өзі ашып, мерекеге орай ыстық ықыласын білдірді. Алдымызда келе жатқан 8-ші Наурыз халықаралық әйелдер күнімен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Халықаралық әйелдер күні біздің баршамыз үшін ерекше ыстық көктемгі мейрам. Себебі бұл ең алдымен біздің аналарымыздың мерекесі. Ал адамзат баласы үшін әрине анадан артық ешкім жоқ. Аймақ басшысының ақ тілегінен кейін әйел аналар бірінен кейін бірі сөз алып, жасап жатқан жұмыстарын және мемлекет қолдауының маңызын ерекше атап өтті. Сондай-ақ іс-шара барысында Нұрмұхамбет Қанапияұлы көп балалы аналарды алтын алқа және күміс алқамен марапаттады. Өз кезегінде әзиз аналар мереке алдында лайықты құрмет көрсеткен облыс әкіміне алғыстарын айтып, ризашылықтарын білдірді. Бүгінгі облыс әкімінің бізді қабылдап осындай басымызды қосып, берген мынау сыйлықтарына көптен көп рахмет. Әйелдерге айтатын тілегім осы мерекеміз көбейе берсін, аналар аман болсын. Дендері сау болсын, ұзақ өмір сүрсін. Салтанатты қабылдаудың соңында нәзік жандылар облыс басшысын ортаға алып, естелік суретке түсті. Арман Кенжебек, Олжас Ғаббасов, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды арнасы. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков облысымыздың дамуы мен гүлденуіне үлес қосып жүрген белсенді нәзік жандыларды да назардан тыс қалдырмады. Мереке қарсаңында салтанатты жиын ұйымдастырылып, аймақ басшысы барлық әйелдер қауымын төл мерекелерімен құттықтады. Салтанатты шараға жиналған барша бұрымдылар үшін гүл шоқтары сыйға тартылып, арнайы концерттік бағдарлама ұсынылды. Думанға толы концерт, құшақ-құшақ гүл шоқтары, ізгі тілектер мен ақ ниеттер бәрі әйелдер үшін. Тәттімбет атындағы ұлттық аспаптар оркестрінің сүйемелдеуімен ашылған мерекелік кешке аймағымыздың үздік өнерпаздары қатысты. Сан саланың тізгінін ұстап жүрген нәзік жандыларды алдымен облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков құттықтады. Асыл аналарымыз өмірдің сәні, дүниеге сәби келтіріп мәпелейтін, ұрпағын тәрбиелейтін халқының береке бірлігін сақтайтын да әйелдер, қымбатты аяулы жандар, баршаңызды 8-ші Наурыз мерекесімен тағы да құттықтай отырып, дендеріңізге саулық, бақыт, ұзақ өмір, отбасыларыңызға амандық тілеймін. Аспанымыз ашық, отанымыз тыныш, еліміз аман болсын. Еліміздегі саясат, кәсіпкерлік, өнер, білім, қай саланы алып қарасақта нәзік жандыларымыздың қолтаңбасы бар. Демек, гендерлік саясат өз жемісін беріп жатыр. Мерекелік шараға жиналған қарағандылық бұрымдыларымыздың құрметіне еңгеген қарттан еңбектеген балаға дейін ән салып құттықтап жатты.
Ана қуанышы әр үйдің отбасының отанының мерейі. Әлемдегі бар жақсылық аналардан тарайды. Мерекелік кеш барысында нәзік жандылар қауымына арналған тілектер легі толастамады. Әйел бақыты қызметімен емес отбасымен өлшенеді. Кешке келген ұстамы мықты ұстаз да, алтын қолды дәрігер де, істің көзін тапқан кәсіпкер аналардың бәрі жиналып ән күймен сусындап шуақты көңілмен тарқасты. Әйелдер мерекесі келе жатқан құтты болсын. Барлық шаңыраққа отбасына бақыт, табыс, жақсылық тілеймін. Келе жатқан үлкен ұлы мереке бәрімізге құт әкелсін. Басымыз аман болып, еліміз тыныш болсын. Барша қазақ еліндегі аналарды, асыл аналарды, іскер қыз келіншектерді, апаларымызды бәрін осы көктем мерекесімен құттықтаймын. Дендеріне саулық, отбасына амандық, көктемді көтеріңкі көңіл күй тілеймін. Жанайдар Майкен, Олжас Хаппасов, Тастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Ал қала әкімдігі де шаһарымыздағы қыз келіншектерді халықаралық әйелдер мерекесімен құттықтады. Арулар мерекесінде көп балалы аналар алтыннан алқа тағып, мереке иелеріне сыйлықтар таратылды. Жиын барысында әр салада жемісті еңбек етіп жүрген арулар билік өкілдеріне рахмет айтып, өз пікірлерімен бөлісті. Қала әкімінің айтуынша, қай елдің дәстүрінде де қазақтың салтында да нәзік жандарды құрметтеп сыйлаған, жұмақ ананың табанының астында қыз елдің көркі деп жоғары бағалаған. Сондай-ақ қаламыздың дамуына да әр салада еңбек етіп жүрген нәзік жандар аз емес. Осынау арулардың арқасында әр отбасы шуаққа бөленіп, түрлі мекемеде қызу жұмыстар жүргізілуде. Күн шуағынан әр алған ардақты аналардың мейірімі, барлық ізгілік пен игіліктің қайнар көзі баса бұлағы екені анық. Сондықтан да тіршіліктің тұтқасы, бірлік пен ынтымақтың үлгісі болып келе жатқан әйел анаға халқымыз ерекшесі құрмет көрсетіп, аса қадірлейді. Өйткені нәзік жандар, барлық марапаттаулар мен мадақтарға лайық. Татьяна Арипованы Нұрлан Ерікбайұлы алтын алқамен марапаттады. Татьянаның екі ұлы, бес қызы бар. Үйдің тұңғышы 19 жаста, кенжесі 2-де. Бүгінде отбасы құрғандарына 26 жыл болыпты. Батыр ана өзін құрметтегеніне алғыс білдіріп, мереке иелерінде құттықтады. Нам уже 20 лет вместе как мы. Біздің отасқанымызға 26 жыл болды. Балаларды жұбайым екеуміз өсіріп, жеткізіп келе жатырмыз. Мен осы мерекеге шақырғанына алғыс айтамын. Бар қыз келіншектерді мерекесі мен құттықтаймын. Мереке аясында бүлдіршіндердің сұрақтарға берген қызықты жауаптары экраннан көрсетіліп, көпшіліктің көңілін көтерді. Сондай-ақ өнерпаздар өнер көрсетіп, концерттік бағдарлама ұйымдастырылды. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Әйел бір қолымен бесікті, бір қолымен әлемді тербетеді. Бүгінгі таңда аруларымыз тек отбасының береке бірлігін ғана ойлап қоймай, еліміздің дамуына үлес қосатын еңбекшіл, кәсіби маман ретінде қоғамның белсенді тобына айналды. Оларды нәзік жандылар деп атасақ та, жуан жұдырықтылардан қалыспай, қиын әрі жауапты қызметтерді атқарып жүргендер жасырын емес. Мерекеге орай бұйрықты бұлжытпай орындап, қоғамның тыныштығымен қатар үйдің берекесін сақтап жүрген әйелдердің еңбегін көрермендерге таныстыруды жөн санадық. Қарағанды қаласында ерлердің мамандығын таңдаған нәзік жандардың белсенділігі артып келеді. Өмір бойы қатал тәртіпке бағыну, ер азаматқа тән күрделі тапсырмаларды орындау үшін де үлкен күш жігер керек. Осындай арулардың бірі Айнұр Маханова 3 жылдан астам ішкі істер басқармасында криминалист болып қызмет атқарады. Химия-биологиялық мамандықты игерген Айнұр басқа салаларда еңбек еткенімен өзіне осынау жұмысы ұнайтынын айтады. Жедел криминалистикалық бөліміне келгенде біз ең алдымен база дерекқорымен жұмыс істейміз, яғни қылмыскерлерді, яғни күдікті тұлғаларды база дерекқорына енгіземіз. Ольга Ошақбаева негізгі мамандығы дизайнер, алайда бүгінде иттерді үйретіп, кинолог кәсібін меңгерген. 5 жылға жуық таулы спорт туризмімен де белсен айналысыпты. 2006 жылдан бері құтқарушылар жасағында еңбек етеді. Айтуынша, жұмыстағы психологиялық депрессиядан жұбайы мен балалардың көмегіне сүйенеді. Сондай-ақ бос уақытында өзі үшін сурет салып, жеке хоббиімен де айналысады. Работа на самом деле замечательная, я считаю. Біздің қызметіміз өзіме ұнайды. Өзіңді тұлға ретінде қалыптастыру үшін тамаша мүмкіндік. Жұмыста жүріп, облыс қана емес, республика Республиканың әр жерін араладық, әртүрлі адамдармен танысамыз, әр өңірге барсамда құшақ жайып қарсалатын адамдар үнемі кездеседі. Ал кемшіліктеріне келсек, маған әйел ретінде әрине эмоционалды жағынан қиындықтар да бар.
Құтқарушының қызметіне көпшілік қызыға қарайды. Дегенмен ауыр еңбекті талап ететін салада тұрмыстық проблемаларды да жеңіп отыру керек. Иттерді үйрету, тәрбиелеу жұмыста көп уақыт алады. Қазіргі таңда жасақта 4 ит және 3 кинолог бар. Ольганың пікірінше, иттерді тәрбиелеу бұл әйел адамдардың мамандығы. Себебі иттерге күтім мен қамқорлық аса қажет. Работа кинологом это женская работа. Все-таки кинолог это в первую очередь воспитатель. И тут нужны такие качества истинно женские, да, как терпение, такт, знание психологии. Если мы сейчас говорим о кинологии, то знание психологии животного. Мне кажется, у женщин это наоборот получается лучше. Ал аға офицер лауазымындағы Дидар Смайлова әскери қызметте 20 жылдан астам қызмет атқаруда. Бөлімшелерде әскерилерге мемлекеттік тілде сабақ беріп, олардың тілді білуін дамытуын қадағалайды. Бұл жұмыста темірдей тәртіпке бағынып, ыстық суығына төзіп, оған қоса отбасына да қарау айтуға ғана жеңіл дейді аға офицер. Ер адамдармен бірге сапқа тұрып, қару атуға үйрену, үнемі әскери қызметке дайын болу Дидар апайды да жауапкершілікке үйреткендей. Әскери саланы таңдағандықтан мен әйел адаммын екенмін деп оған қарамау керек. Ол барлық осы әскери саланың ыстығына да суығына да көніп, берілген тапсырмалардың бәрін ер азаматтармен бірге қоса атқару біздің бұл әскери борышымыз. Жауапкершілікті талап ететін салаға әйел адамдар да қажет. Себебі тәртіп сақшылары мен әскерилердің арасында көпшілікпен тіл табысуына жас мамандарды үйретуде осынау нәзік жандардың еңбегі зор. Қиындығы мол қызметіне қарамастан сүйкімділігі мен нәзіктігін сақтап, отбасында аналық парызын орындап жүрген жандардың еңбектеріне жеміс тілейміз. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Нәзік жандылар Нұротанның назарында. Нұротан партиясының Қарағанды облыстық филиалының өкілдері де бірқатар асыл жанды аруларды көктемнің шуақты мерекесімен құттықтап, лайықты құрмет көрсетті. Толығырақ тілші бейне сюжетінде. Әр мерекеде нәзік жандыларға құрмет көрсетуді әдетке айналдырған көшбасшы партия өкілдері үшін халықаралық әйелдер күнінің де маңызы зор. Себебі партияның қоғамдық саяси өміріне белсенді араласатын әйелдердің қатары жыл сайын артып келеді. Соған байланысты мұндай іс-шаралардың да мақсаты айқын. Іс-шаралардың басты мақсаты ең белсенді партиялық әйел аруларына рахмет айту, алғыс білдіру, сонымен қатар арнайы сыйлықтар беру. Осы күндерде мыңнан астам әйелдерді біз құттықтаймыз. Бүгінгі салтанатты кездесуге шақырылған әйелдердің арасында өндіріс көшбасшылары, кәсіпкерлер және мүмкіндігі шектеулі бала тәрбиелеп отырған аналар бар. Оларды Нұр Отан партиясының Қарағанды облыстық филиалы төрағасының бірінші орынбасары Қадиша Оспанова құттықтады. Көрсетілген құрметке дән риза болған асыл жандар алғыстарын айтып, тілектерін жеткізді. Рахмет Нұр Отанға шақырған, сөйлеп сыйлағанға. Тілейтін бүгінгі мейрамға әйелдер күні бәрі әйелдерді құттықтаймын. Тек қана денсаулық тілеймін. Балаларымыз аман болсын, үлкендеріміз аман болсын. Бәрі тиіштік болсын, заман тиіш болсын. Біз Қазақстанымыз өркендей берсін. Салтанатты іс-шара барысында әр әйел анаға гүл шоқтар мен естелік сыйлықтар тарту етілді. Ал жергілікті таланттар өнерлерін ортаға салып, мереке көркін қыздырды. Арман Кенжебек, Жасұлан Мақұлбеков, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облыстық ішкі істер департаменті де халықаралық әйелдер мерекесінде полиция қызметіндегі еңбегі сіңген аруларды құттықтады. Облыста ішкі істер саласында мыңнан аса әйел адам еңбек етеді. Оның ішінде 350 погон таққан арулар шара аясында ақшалай сыйлықпен марапатталды. Мерекеге орай полиция қызметкерлері арасында сұлулық пен ерлік атты байқау ұйымдастырылды. Нәзік жанды арулар мейрамына орай өткен сұлулық пен ерлік байқауына 7 шен таққан ару қатысты. Сайыс таныстыру, тапаншамен ату, қоян қолтық ұрыс жаттығуларын көрсету, жүректен жүрекке билеу сияқты 4 кезеңнен тұрады. Сайыскерлер барынша келген қонақтарға өнерлерін көрсете білді. Істер саласында ерлермен қатар әйел адамдарда еңбек етеді. Олар істі тергеу, қылмыстың алдын алу, қоғамның қауіпсіздігін қамтамасыз ету сияқты түрлі қызметтер атқарады.
Мереке барысында ішкі істер органдарының үздігі екінші деңгейлі төс белгісімен 4 қызметкер, мақтау қағазымен 6 адам, алғыс хатпен 11 әйел адамды департамент басшысы өзі марапаттады. Сонымен қатар шара барысында Қарағанды облысының ішкі істер департаментінің басшысы Мергенбай Жаппаров нәзік жандыларды мерекелерімен құттықтады. Бүгінде Қарағанды облысының ішкі істер органдарының әйелдер қызметкерлері өздеріңіздің қызметтік міндеттерін адал атқарып, қоғамдық тәртіпті қамтамасыз етуге, азаматтардың құқықтары мен бостандықтарын заңға қарсы қол сұғушылардан қорғауға белсенді үлес қосуда. Құрметті ханымдар, осынау көктемнің шуақты күні шын жүректен зор денсаулық, махаббат пен мейірім, ана бақыты мен отбасылық қызық қуаныш өздеріңізге мәңгілік жастық пен әсем сұлулықтың нышаны кетпесін деп тілеймін. Мереке аясында 350 шен таққан арулар департамент басшысынан ақшалай сыйлық алды. Сұлулық пен ерлік атты сайыстың соңы көркем өнерпаздар дайындаған концертке ұласты. Айдар Дәуренұлы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Кеншілер мәдениеті сарайында нәзік жандыларға арналған әйел көшбасшы атты мерекелік жиын өтті. Жиында әр саланың тізгінін ұстап, өз жұмысының хас шеберіне айналған мамандар шеберліктермен бөлісіп, бейресми форматта өткен кездесуден демалып қайтты. Өзінің 10 жыл өмірін дзюдо спортына арнаған Абикеева Сағат жиын барысында нәзік жандыларға арнап ақ тілек білдірді. Бүгінгі күні Сағат өзінің артынан ізін басар 923 шәкірт тәрбиелеуде. Ол өз тәрбиеленушілері үшін алаңдайтыны соншалық, тіпті мерекелік кеште де жұмысымды ойлаймын дейді. Данная сфере я нахожусь здесь теле. Мен спортпен бала кезімнен айналысамын. 10 жасымнан 27 жасыма дейін дзюдомен шұғылдандым. Бірақ өз кезегінде уақыты келгенде өзімнің спорттық мансабымды аяқтап, жаттықтырушылық жұмысқа ауыстым. Бүгінгі күні мен тәрбиеленушілерім үшін әр жарыс кезінде тақымымды қысып отырамын. Аталмыш кеш дәстүрлі түрде жылда ұйымдастырылады. Кеш барысында балбөбектер арнайы ақжаулықты аналарды құттықтау үшін келіп қана қоймай, гүл шоқтарын да алып келіпті. Кеш қонақтары әуезді әндермен құлақ құрышын қандыра ән тыңдап, бүлдіршіндердің өнеріне де тәнті болды. Сондай-ақ қонақтарға арнайы ойын ретінде сұрақтар да дайындалыпты. Бұл әрине жұмысқа салынып, күнделікті күйбең тірліктен демалар бірде бір жол болды. Аяжан Ералықызы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті асыл аналар, мейірімді әжелер, әдемі арулар, бірінші Қарағанды телеарнасының ұжымы сіздерді шұғылалы көктемнің алғашқы мерекесі 8-ші наурыз халықаралық әйелдер күнімен шын жүректен құттықтайды. Көктем мерекесі көңілдеріңізге қуаныш сыйлап, жүздеріңізге нұр шашсын. Әр қашан шаңырақтарыңыздың берекесі болып, үйіңізден жылылық кетпесін. Сіздерге зор денсаулық, мол бақыт, жанұяларыңызға береке бірлік тілейміз. Мереке құтты болсын. Жаңалықтарымыздың мерекелік шығарылымы өзінің мәресіне жетті. Қандай да қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Ал жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Алдағы демалыс күндеріңіз ойдағыдай өтсін. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.